Ақжай ауданына қарасты Мойылды ауылының халқы көптен күткен қуанышқа кенелді. Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күні мерекесі қарсаңында мұнда таза ауызсу жүйесі іске қосылды. Салтанатты іс-шараға аудан басшысы, мердігер компания өкілдері мен ауыл тұрғындары қатысты. Игіліктес нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында жүзеге асырылды. Су құбырының құрылысын мердігер қаз Construction жауапкершілігі шектеулі серіктестігі уақытылы аяқтады. Жобаның жалпы құны 165 миллион теңгеден асады. Қаржы республикалық қазынадан және жергілікті бюджеттен бөлінді. Көптен бері шешім таппай жүрген мәселенің бірі еді, мына таза ауызсу көзіне қосылып жатыр. Енді округте 1300-1400-ге жақын тұрғын болатын болса, осында соның 378 тұрғыны осы ауылда бүгіннен бастап міне таза судың игілігін көреді деген үміт бар. Бұрын тіршілік нәрінен тарыққан тұрғындар үшін бар қиындық артта қалды. Таза ауызсуға қол жеткізген мойылдылықтардың қуанышында шек жоқ. Су келіп қуанып атымыз 76 жылдан бері. Жайықтың суын іштік, қара су іштік, жапайдан атауызбен тасып ішіп едік. Міне бүгінгі күні ауыз суы келіп, өте қуаныштымыз. Мынау аудан басшыларына, өзіміздің мерген округіне өте ризамыз басшыларға. Мынау су құбырын жүргізіп жатқан жұмысшылардың бәріне де алғысымыз айтамыз ауылдың атынан. Өте ризамыз, көп көп рахмет. Айта кетейік, қазіргі таңда аудан бойынша халықтың 93,5% таза ауыз сумен қамтылған.